Армысыздар, қымбатты телекөрермендер, эфирде көкше төрінде хабары. Бүгін бізде қонақта ақын, алаштанушы Ербол Алшынбай. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Ербол мырза, жуырда ғана сіздің осы қазақ елінің тарихы үшін, қазақ елі үшін жалпы маңызы зор еңбегіңіз жарық көрді. Яғни Ахмет Кенесариннің насабнаме Сұлтан Сыдық деген еңбегіңізді Шағатайдан қазақ тіліне аудардыңыз. Осы еңбекті сіз ғылыми айналымға енгіздіңіз. Өзіңіз ғылыми түсініктеме бердіңіз. Енді осы еңбектің құндылығы жайлы өз аузыңыздан естісек деп едік. Бұл еңбек біріншіден бұл қазақ тарихының ең бір бұлыңғыр кезеңі. Кенесары ханның қайтыс болғаннан кейінгі кезең бұл. Кенесары хан қайтыс болғаннан кейінгі қазақ қоғамының жалпы қазақтың ел тізгінін ұстаған жақсыларының отаршылдыққа қарсы күрес қалай болды деген сол бұлдыр кезең үшін өте құнды және бұрын ғылыми айналымға түспеген жаңа ғылыми деректер бар бұл кітапқа біріншіден. Екіншіден Сұлтан Сыдық қазақтың фольклорында, әдебиетінде өте көп айтылған, көп ақын жыраулар көп жыр арнаған, тіпті Мағжан Жұмабайұлының өзі жап-жас Сыдық батыр туған ер екен деп өлең арнаған Сыдық Сұлтан туралы тұлға тану тұрғысынан, тарихи тұлғаны тану сол тарихи тұлға арқылы қазақ тану тұрғысынан бұл жаңа қадам болады. Үшіншіден бұл еңбек Шағатай тілінен, яғни түпнұсқадан тұңғыш рет қазақшаға аударылып отыр. 92 жылы бұл кітап Смирнованың орысша аудармасынан қазақшаға аударылып шыққан баспадан. Түпнұсқадан факсимиленің қосылып, ғылыми түсініктемесімен және кітаптағы деректерге сай Сыдық Сұлтан мен Кенесары ханның жорық жолдарының картасы көрсетілген академиялық деңгейге жеткізіліп шығарып отырған тұңғыш рет. Және бұл кітаптың орысша нұсқаларында орыс тарихшылары өздерінің ұстанымдарына, өздерінің көзқарастарына, идеологиялық пайымдарына байланысты түпнұсқаға кейбір қысқарып қалған жерлері, өзгертуге ұшыраған жерлері көп. Мысалы, түпнұсқада бұл кітап 6 тарау. Кенесары ханның Россия дәулетіменен ұрыс қылғаны, Кенесары ханның Қырғыздан опат тапқаны, Кенесары ханның әулеттері және Кенесары ханның әулеттерінің ұлы жүзден шығып сыр бойына келуі, содан кейін Сыдық Сұлтанның ахуалаты және Сыдық Сұлтанның назармен жақын болмағы деген 6 тараудан тұратын еңбекті орыс ғалымдары, әсіресе мына 2017 жылы Мәскеуден шығарған Зайцев 10 тарауға бөліп, қалған 4 тарауға түпнұсқада жоқ атаулар қояды. Сондықтан бұл біріншіден түпнұсқаға жақындығымен, екіншіден қазақ тарихындағы бұлдыр кезеңді тану үшін, үшіншіден ұлттың өзінің көзқарасымен өзінің тарихшылары қазақ пайым тұрғысынан жасаған еңбек болғандықтан маңызды болып саналады бұл. Себебі үндінің көсемі Джавахарлал Нерудың сөзі бар. Мен өз халқымның тарихына европалықтың көзімен, кәдімгі достық пейілдегі европалықтың көзімен қарадым. Себебі менің тарихым солардың көзқарасымен жазылған дейді. Біздің де тарихымыз көбінесе деректеріміз Қытайда, орыста немесе парсыда, арабта қалған, ол бәрібір сол халықтың көзқарасымен, сол елдің ғалымдарының пайымымен жазылған еңбек. Ал қазақ ғалымының өзінің көзімен жазылған осындай санаулы еңбектер бар. Мысалы, Қадырғали Жалайыри, Жамиғат Тауарих, сосын осы Насабнама Сұлтан Сыдық сияқты Мұхаммед Қайдар Дулатидің еңбегі, осы санаулы бірнеше еңбек қазақтың өз төл туыма тарихшыларының пайымымен жазылған. Бұл сол үшін де қастерлеу, біз барлық тарихи пайымдардан жоғары қойып қастерлеуіміз керек. Сонымен бірге бұл еңбекте автордың субъективті пікірі айтылмайды. Бұл жерден бұл кәдім кәсіби тарихшылар сияқты өзінің субъективті пікірін қоспай, қандай уақиға болды,
соған бейтарап түрде жазады. Сондықтан да бұл деректік тұрғыдан да маңызды болып саналады. Осы еңбекте бұрын Кенесары ханның, Сыдық Сұлтанның білмейтін қандай қырлары ашылып отыр? Кенесары хан біздің тарихшылар Бекмахановтан бастап бірталай тарихшыларымыз зерттеді. Қазақ қоғамы үшін Кенесары хан азаттықтың символы. Ол кісі туралы талай зерттеулер жасалғанымен Кенесары ханның Жетісуға не себепті ауғаны бізде тек орыстың қысымымен деген ғана түсінік қалыптасқан. Ал осы кітапта Кенесары ханның Жетісуға барып Қытаймен дипломатиялық байланыс орнатып, Қытайдан қару-жарақ алып және түркі халықтарын әсіресе мына қырғыз туғандарымызды өзінің туының астына қосып күшейіп, содан кейін отаршылдыққа қарсы тұру мақсатында Жетісуға барғандығы және өзінің ағасы Саржан Сұлтанның ұлы Құдаймендіні Құлжаға елшілікке жібергені туралы айтылады. Біз қосымша ғылыми деректерден Құдайменді Сұлтанды Құлжадағы Қытай шүршіттер ғой ол кезде. Шүршіттердің генералына сондағы қазақтардың төрелері, сұлтандары, Бөтеке Сұлтан бастаған адамдардың етіп барған қосымша дер. Бұл кітаптан емес, осы кітапқа байланысты ғылыми түсініктемелерін жазу барысында, іздену барысында Кенесарының жіберген елшілігін Құлжаға бастап барған сондағы сол Шығыс Түркістанда өмір сүріп жатқан қазақтың төрелері екенін анықтап отырмыз. Бұл біріншіден Кенесары ханның тарихи тұлғасын анықтау үшін. Екіншіден біз Сыдық Сұлтанға келетін болсақ, біз Сыдық Сұлтанды тек Кенесары ханның батыр ұлы екенін, Кенесарының күллі баласы өзінің кейінгі ұлдарының бәрі орыстың егемендігін мойындаған кезде жалғыз өзі мен бұл менің аталарымның еркіне қарсы мен жер бетінде бірде бір мұсылман елі қалмай қалғанша орысқа қарсы соғысам деп басын имей өткен Көкжал Сыдықты ғана білеміз. Ал біз осы кітаптан ғажайып қолбасы Сыдықты көреміз біріншіден. Ол европалық үлгідегі орыс әскерімен бірнеше рет бетпе-бет келіп және қару-жарағының артта қалған нашар қару болғанына қарамастан өзінің ғажайып қолбасшылық дарынымен бірнеше рет ерекше жеңістерге жетеді. Біріншіден бұл Сыдықтың қолбасшылық тұлғасын анықтаса, екіншіден саяси тұрғыдан Сұлтан Сыдықтың өте көреген адам болғанын, оның қаптап келе жатқан жауға жалғыз қазақтың күшімен қарсы тұру мүмкін емес екенін біліп, тұтас осы тұрандағы Орталық Азиядағы түркілердің басын біріктіру үшін, сол идея үшін күрескен түркі халықтарының ортақ қаһарман саяси тұлғасы екенін, көсем екенін осы еңбекті оқу барысында көзіміз жететін болады. Шынымен де бұл еңбектің қазақ тарихы үшін маңызы зор, өте құнды еңбек. Осы тақырыпты таңдауыңызға, осы еңбекті Шағатайшадан түпнұсқадан осы қазақ тіліне аударуға не себеп болды, не итермеледі сізді? Өзіңіз ақынсыз, бір тақырып шабыттандырған шығар. Жақсы сұрақ сұрағыңыз. Бір қосымша айта кеткім келеді. Қазақтың ауызекі сөзінде, фольклорында Сыдық Сұлтан дегеннен көрі Сыздық Сұлтан, Сыздық Төре деген ат көбірек орныққан. Оны біздің кейбір тарихшыларымыз бұл Шағатай жазуындағы З әрпі мен Д әрпінің оқсастығы тұрғысынан талдап, бұл негізі Сыздық Сұлтан еді деген пікірлер айтады, бірақ мен ол пікірге қарсымын. Түпнұсқада Сұлтан Сыдық деген анық жазылып тұр. Сұлтан Сыдық деген сөз бен Сұлтан Сыздық деген сөзді шатыстыру мүмкін емес Шағатай тілін жақсы білетін адамның. Сондықтан осы өзінің інісі Ахмет Сұлтанның қалдырған Сұлтан Сыдық деген түпнұсқасын қолданып, қаһарман тұлғамыздың есімін бірізге түсіру керек деп ойлаймын. Бұл енді өте қарапайым бастауыштық әңгіме болу керек. Ал енді тақырыпты талдау мәселесіне келетін болсақ, мемлекеттің табанды саясатымен біз көптеген рухани шаруалар жасадық. Бабалар сөзінің 100 томдығын жасадық. Мың әннің антологиясын жасадық, мың күйдің, шетелден жаңа гуманитарлық ілімнің
100 томдығын аудардық, көптеген әдеби дүниелерін, Нобель сыйлығы иегерлерінің кітаптары қазақ тіліне аударылып жатыр. Бірақ бұл мемлекеттің күшімен жасалып жатқан нәрсе. Ал біз қазақтың зиялылары осы аударма мәселесін бұқаралық сипатқа айналдыруымыз керек. Қазаққа керек дүниені қазақтың зиялылары өзі мемлекетте жасайтынын жасар, бірақ зиялылардың өз тарапынан да талпыныс болу керек деп есептеймін біріншіден бұл. Екіншіден, тәуелсіздіктің 30 жылдығына келіп отырған кезімізде тәуелсіздік үшін жанынан қаруын тастамай, тұңғатып, түс қашып, қаншама жылдар бойы ширек қасыр соғысқан тәуелсіздіктің символындай болған осы тарихи тұлғалардың еңбегі әлі күнге дейін түпнұсқадан қазақшаға аударылмай жатуы кез келген қазақтың зиялысымын деп есептейтін адамның намысына тиетін шаруа. Үшіншіден, біз мысалы қазақ тілді контент күнеткен сайын ұлғайып келе жатыр. Ал сол қазақ тілді контентті, қазақ тілді сапалы ғылыми, әдеби материалдармен, контентпен қамту бұл қазақтың зиялыларының міндеті. Біз егер ол олқылықтың орнын толтыра алмасақ, біздің жастарымыз амалсыздан оларға білім керек болған соң тиісті ақпаратты басқа тілдерден іздей бастайды. Бұл қазақ тілінің қолдану аясының тарылуына әкеліп соғады. Мысалы қарап отырсаңыз, Король Артур деп жазсаңыз Google-ға 2 миллионнан астам ақпарат шығады. Немесе орыстың кез келген тарихи тұлғасын жазыңыз, мысалы Петр бірінші деп жазыңыз, оған да сондай ақпарат шығады. Ал сіз Сұлтан Сыдық деп жазыңыз, шығатын ақпараттың саны 10-ға толмайды. Бұл біздің қазақ зиялылар бұл үшін ұялу керек. Сол олқылықтың орнын біз толтыруымыз керек. Мысалы ресми дерек бойынша қазақ тіліндегі ұлттық бірыңғай тестілеуді қазақ тілінде тапсыруды таңдаған балдардың саны 90%-ға жетіп отыр. Мысалы, осыдан 2 жыл бұрын бірінші сыныпқа барғанда қазақ тілін таңдаған балдар республика бойынша 89% болды. Ал сол балдардың рухани тұрғыда аш болмауы бәріміздің міндетіміз. Әлихан Бөкейханның керемет сөзі бар. Алаштың азаматтары мойындарыңа жүктелген міндетті жетер жеріне дейін жеткізіп тастаңдар. Әйтпесе, болашақ ұрпаққа көп жүк қалдырып кететін боламыз. Олар өзінің жүгімен қоса біздің де жүгімізді көтеруге мәжбүр болады деген. Сондықтан біз қазақтың зиялылары ертеңге жүк қалдырмауымыз керек. Бұл кітапты қазақшаға аударып, ғылыми түсініктемелерін жазудағы негізгі мақсаттың бірі осы болатын. Бірақ енді жаңа сөзіңде айтып қалдың ғой, ақынсың деп. Кітапты аударып болғаннан кейін көңілдің толқынысында шек болмады. Себебі сен қанша арыстан туып, адамзаттан асып тұрсаң да, егер сенің еліңнен бақтайса, сенің арыстандығың да ерлігің де бірдей. Сұлтан Сыдық сияқты Көкжалдың тек қана жеңілістен тұратын өмірі, бірақ ешқашан бағынбай, билікке қызықпай, тек ұлы идея үшін, ұлы түркінің туын құлатпау үшін күрескені, бірақ үнемі алдынан сатқындықтар мен жеңілістердің шығып отырғаны көзіңізге жас үйреді. Ұлттық тарихи сананы қалыптастыру үшін әрбір қазақтың үйінің төрінде осы кітап тұруы керек қой деп есептеймін. Және мұндай тарихи тұлғаның бізге осы кезге дейін беймәлім немесе онша таныс емес болып келуі өте өкінішті жағдай. Енді осы кітапты аударып болғаннан кейін тарих деген өлең жаздым. Мен сол өлеңді сізге оқып берейін. Енді сені оқымаймын тарих, тұрасың тек обал менен көз жастан. Сорым сенсің, ей үтікен кәрі ұйық, көк түркінің көз жанарын маздатқан. Тарығамын саған айтар сөз қалмай, қартасанның жұмбағындай тарих,
Сыдық тұрар қақпандағы көк жалдай асау асқақ жанарына қан үйіп, мұз үстіне бұланғақтап ақпанда, алшаңдаған арғымақты тебіндік, 300 рет көтерілген мақтан ба, неге сонда 300 рет жеңілдік, тоғыз нарда тоғанағым толы үміт. Қайдекпінім қиыр қойды самғатқан, сенің шерлі шыңдарыңа соғылып, мен де бір құс қанатына қанғатқан, енді сені оқымаймын тарих. Бәрекелді. Енді Ербол Мырза, бүгінгі таңда осы еңбекті аудару үшін қанша уақытыңыз кетті және қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Мен негізі Шығыс Түркістаннан келген қазақпын, Қытай бетінен. Біз ол жақта мектепті Ахмет Байтұрсынұлының әліпбиімен, төте жазумен оқыдық. Қазақтың ғылыми тілінде бұл төте жазуды жәдит дейді, мынаны Шағатайды қадим дейді. Төте жазу осы Шағатай тілінің, яғни араб, екеуі де араб графикасының негізінде жасалған. Сондықтан маған төте жазуды, Шағатайшаны үйрену аса үлкен қиындық тудырған жоқ. Ондағы емле ережелері өзгеше, оқылу өзгеше, бірақ бәрібір төте жазу білетін адамға оны үйрену жеңілдеу болады. Ал кітапты аудару барысында бұл жерде араб парсы сөздері бар. Содан кейін сол 19-шы ғасырға тән әскери және ордалық мансап атаулары бар. Мысалы, пансатпасы, параваншы, саркарда деген қазақ үшін түсініксіз сөздер бар. Бірақ кітапты аудару барысында белгілі ғалым Сейфолла Молла Қанағатұлы деген өте білімді азамат бар. Ол да сол мына Иран бетінен келген қазақ, Шағатай тілінің маманы. Сол кісіден кеңес алып отырдым. Ол кісінің берген кеңесі маған өлшеусіз құнды болды. Және бұл кітап сондай бір қасаң тарихи ауыр тілмен жазылмаған, кәдімгі жеңіл ақсақалдардың әңгімесі сияқты оқыған беттен тартып әкететін сондай өте жеңіл әдеби тілде жазылғандықтан аудару барысында аса үлкен қиындық болған жоқ. Және бұл менің жаныма жақын болды. Неде кітапта адамды тебірентетін керемет сәттер бар, өлеңдер бар. Оқып отырған кезіңізде кез келген жеріне, жерінде алқымыңызға өксік тығылады, көзіңізге жас ойнап шыға келетін кездері бар. Мысалы, Қоқанның параванчысы, параванчы деген уәзір, параванчысы Қанағатша деген 45 мың әскермен келіп, 800 орыс әскерінен тасталқан болып жеңіліп қайтады. Содан кейін Молла Әлімқұл деген ләшкербасы Шымкенттің жанында 12 мың әскермен орыстың 300 әскерін қоршап, 3 күн қоршап ала алмайды. Сонда Сұлтан Сыдық айтады: біздің әкеміз Кенесары мұндай орыстармен соғысқан кезде мынадай тәсіл қолданушы еді деп өзінің қазақтарына бұйрық беріп аттан түсірді дейді. Аттан түсіріп шөппен қамыс шабуға бұйрық берді дейді. Шөппен қамысты көп қылып шаптырып, оны қыл арқанмен тас қылып буып, содан кейін сол буылған шөптің артына 100-ден жігіт қойып, сол шөптерді былай домалатып, орыстарға жақын келген соң орыстарды қырды дейді. Бұл Қоқанның ең басты жеңісі оның өзі Сұлтан Сыдықтың арқасында болып отыр. Бұл және Сұлтан Сыдықтың қолбасшылық дарын әйгілейтін жеңіс. Бұл жылжымалы бекініс деп атауға болатын шығар. Осындай нәрселер ол жерде көп. Наурызбай батыр мен қырғыздың бидері деген батырының жекпе-жегі туралы айтылады. Қазақтан еркек қойдай қырланып қазақтан шықты Наурызбай. Бұл сапарда Наурызбайға пана болған бір құдай. Қарсыласып келгенде еменнен найза салғанда атынан ұшты бидері бастан ұшқан топыдай дейтін өлеңдер кездеседі бұл жерде. Сондықтан баланың тарихи санасын қалыптастырып, қазақтың балдарының өзінің тарихын мақтаныш қылып өсу үшін
әрбір қазақ баласына бұл кітапты оқытқан жөн. Яғни осы еңбектен-ақ қазақ батырларының соғысу айлалары, өзіндік бір тәсілдері бар екенін байқауға болады. Яғни осы еңбек арқылы тағы да қандай тың тақырыптарға жол бастауға болады. Жаңа қазақтың соғыс айлалары деп жатырсыз ғой. Мен ұстазым Таласбек Әсемқұлов. Бір басында бір ұлттың білімі бар кісі еді. Университетте жүргенде мені алаштануға салған ұстазым Тұрсын Жұртбай. Ол кісі де өте эрудит адам. Сол Таласбек аға қазақ жазушыларының қазақтың соғыс өнерін білмегендіктен соғыс жайын жазған кезде пафосқа ұрынатынын, тек қызыл сөзбен жазып кететінін айтып отыратын еді. Содан кейін мен соны өзіме мұрат тұтып қазақтың әскери өнері туралы көп ізденіс жасадым. Ендігі тақырып бұйырса сол болатын шығар. Қазақтың керемет әскери айлалары бар. Үлкәр жәрік деген, айқораланды, құйрық жеу, таға, ошақ деген қазақтың керемет әскери айлалары бар. Сонан кейін атақты Әмір Темірдің «Темір түзіктері» деген кітабы бар. Мен әлемде жоқ 27 әскери айла таптым дейді. Бірақ менің ешқайсы жауым соның төртіншісінен араспады қалған 23-ін. Соғыста қолдан алмадым дейтіні бар. Бұл әскери айлаларды қазақтың сосын мына біздің қоғамда орныққан мынадай бір түсінік бар. Қазақтың хандары десе, артына бір 20-30 мың әскерін ертіп алып, қызыл танау болып, осы ұлы далада арлы бері шауып жүрген сияқты қабылдайды адамдар. Қазақтың ғажайып қалалары болғанын, отырықшылық өркениеті болғанын, Қазақ ордасында өте мектебі мықты қалыптасқан дипломатиялық мектептің болғанын, ордадағы өмір туралы біздің зиялыларымыз көп толғана бермейді. Осы Қазақ хандығының әлеуметтік құрылымы туралы да біздің замандастар ойлануы керек қой деп ойлаймын. Біз енді мына көп деген мықты жоғары оқу орындар бар, сол жерде оқып жатқан көптеген талантты жас жігіттер бар. Енді мен дәнішпансымасам да сол жерде олардың мықты ұстаздары бар. Онсыз да бұл тақырыптар қаузалып жатқан шығар деп ойлаймын. Менің өз басым жаңағы қазақтың әскери өнері туралы жасап жүрген аздаған талпынысым бар. Бұйырса. Енді Ербол мырза, биыл тәуелсіздігімізге 30 жыл, осы орайда өзіңіздің тілегіңізді білдіріп кетсеңіз. Жағыда Бабалық ұлы деген қазақтың ғажайып этнограф ғалым жазушысы болды. Сол кісі қабырының басына азаттық көрдім, мәңгілік тілеймін деген сөз жаздырған, ойып жаздырған. Ал қазақтың ақселеуі ол да қабырының басына көктегі күнгі жердегі елге мейірім қамбат деп жазған. Бұл енді елді сүйудің, жұртты сүйудің үлгісі болса керек. Өмір бойы өздерінің бар күш-қуатын, жүрек қанын, жастық дәуренін сарып еткенімен қоймай, тіпті арғы жаққа аттанып кеткен соң құлыптасының өзін ұлтқа қызмет етуге пайдаланып отқан. Сол ағаларымыздың, аталарымыздың тілегі қабыл болсын, осы елдің елдігі мәңгілік болсын. Алаштан айбар асып, күллі түркінің ағасы болсын қазақ елі. Тамаша, уақыт бөліп келгеніңізге, осындай мазмұнды сұхбатыңызға көптен көп алғысымызды білдіреміз. Сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Қымбатты телекөрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде жүздескенше.